Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен ғалымова Әсем Дүйсенғалиқызы, жалпы білім беретін пәндер кафедрасының оқытушысы. Бүгінгі тәжірибелік сабағымның тақырыбы HTML-ды веб-бет құру. Балалар веб-бет стандартты программа, блокнот программасында құрылады. Веб-бетті құру үшін жұмыс үстелінің кез келген жеріне барып, тышқанның оң жақ батырмасын басып, жанама мәзірден создай текстовый документ командасын орындаймыз. Құрылған құжатты белсендіріп, открыть с помощью блокнот арқылы ашамыз міне балалар. Енді балалар HTML файлын құрмас бұрын мынандай ең негізгі ұғымдарды білуіміз қажет. Веб-бет дегеніміз не, веб-сайт дегеніміз не, тег дегеніміз не, HTML дегеніміз не жалпы. Веб-бет дегеніміз балалар бұл. Қажетті ақпараттарды іздеу, жинастыру және оны экранға шығаруды ұйымдастыруды веб-бет деп айтады екенбіз. Ал гиперсілтемелер арқылы бір-бірімен байланыстырылған веб-беттерді біз веб-сайт деп айтады екенбіз. Балалар веб-бет құру үшін жаңағы тег деп аталатын арнайы командалар бізге қажет екен. Яғни оларды біз кегезде атрибут деп те айтатын боламыз. Бұл тегтер арқылы біз балалар тегтер арқылы құжаттағы ақпараттарды пішімдеуге, олардың түсін өзгертуге, бетке графика, сурет немесе тағы басқа объектілерді орналастыруға мүмкіндік алады екенбіз. Енді HTML дегеніміз не балалар? HTML дегеніміз балалар Hypertext Markup Language, яғни гипермәтіндерді белгілеу тілі деп аталады екен. HTML тілінің негізгі тегтері балалар HTML деп аталады екен. Ол тегтер балалар латын әріптерінен басталады. Ал тегтер балалар бұл жаңағы бұрышты жақша, дескриптор деп аталатын бұрышты жақшаның ішінде теріліп жазылады. Так, HTML құжатын ашамыз. Келесі. Келесі title. Title ол бізде құжаттың тақырыбы. Құжаттың тақырыбы Семей. Семей медицина университеті. Так. Ашылатын тек міндетті түрде балалар жабылуы керек. Тайтлда жабамыз. Яғни HTML-да жұп тектарда болады екен. Жабылатын тектің алдында кері слэш қойылады. Келесі бізде head. Head деп отырғанымыз балалар құжаттың тақырыбы. Құжаттың тақырыбы. Жалпы. Мамандықтар, құжаттың тақырыбы, мысалы, мамандықтар болсын айталық. Так. Хетті жабамыз, хетті жабамыз. Келесі негізгі тегтердің бірі, так, тайтлды аштық жаптық, хетті аштық жаптық. Енді body. Body деп отырғанымыз балалар құжаттың денесі. Так, body деп отырғанымыз құжаттың денесі. Енді жалпы медицина. Так, мамандықтар аталын жаздық. Енді келесі body-ді жабамыз. Ең соңында HTML құжатының жабылуы қояды екенбіз HTML. Балалар HTML файлында сақталынған құжат HTML немесе HTML форматында сақталады екен. Сақтау үшін жоғарғы мәзірден файл сохранить как. Так, рабочий стол. Файлдың атауын енгіземіз. SMU мысалы SMU.html. Файлдың типі все файлы. Кодировка NC сохранить дейміз балалар жауап тастаймыз. Міне, көріп тұрсыздар, бізде HTML файлы
браузер көмегімен ашуға болады файлын. Открыт. Міне бағанағы біздің HTML құжатымен жасалынған веб парағымыздың нәтижесі балалар. Енді арқарай осы браузердің көмегімен қайтадан ашылған құжатымызды қайтадан блокнотпен ашамыз. Ашып осы жерде мысалы мамандық атаулы ларының жаңа абзацтан құруға болады екен. Ол үшін біз P деген атрибутты қолданамыз. P-ді міндетті түрде жабуды ұмытпаңыздар. Ол жаңа абзац құру деген сөз. P дегеніміз. Так, жаңа абзац құру. Файл. Сохранит. Не корпусты, жалпы мамандық атаулары. Енді келесі балалар мәтіндердің, құжаттың денесіндегі мәтіндердің шрифттарын өзгертіп көрейік. Шрифттарының размерін. Ол үшін біз екі түрлі атрибут қолданамыз. Біріншісі H1. H1'den 6'a дейінгі тектарды қолдан аламыз. H1'ді міндетті түрде жабамыз. Яғни айырмашылығын так, бірден аңғару үшін, мысалы мен H3 деп қояйын. H3. H3 келесі. H5. H5 файл. Сохранит. Не корпустар е, яғни біз мәтіннің шрифттарының размерін өзгерттік. Енді мамандық атауының размерін өзгерттік. Екінші тәсілі балалар font, пробел, size арқылы өзгерте алады екен. Size. Кеңдік белгісі тырнақшаның ішіне бірден 7-ге дейін сандарды қоя аласыздар. Мысалы мен 5 деп қояйын. Мамандық мәтіннің ең соңында міндетті түрде font деп жабылады. Тек қана font деп жабылады. Font size емес, font деп қана жабылады. Сохранит. Не корпустар мамандық атауының шрифті өзгертілді. Енді балалар келесі жирный курсивті қылып стилін өзгертуге болады, е? Қарптердің, текстердің. Ол үшін видит. Видеп отырғанымыз бізде балалар ол полужирный жартылай қара түсті деген сөзге шрифтіміз V. Ол үшін V атрибутын қолданамыз. V. Ал мамандық дегенге мысалы I-ды қояйық. I дегеніміз курсивный деген білдіреді. Курсивті шрифт. Файл сохранит. Так, ары қарай браузердің көмегімен ашамыз міне. Өзгешеліктерді байқап тұрсыздар е, балалар. Келесі енді осы текстардың түсін өзгертіп көрейік. Түстерін ол үшін жаңағы size-дан кейін color деп енгіземіз. Color теңдік белгісі тырнақшаның ішінде кез келген түсті енгізуге болады. Енді балалар ары қарай мамандық атауларының тура жоғарғы сияқты түстерін өзгертіп көрейік. Ол үшін font, пробел, color тырнақшаның ішіне кез келген түстерді енгіземіз. Міндетті түрде мамандық атауынан кейін font атрибуты арқылы жабуды ұмытпаңыздар. Font деп жабамыз. Келесі соңғы мамандық атауының түсі font, font color.
Міне көрдіңіздер ме, балалар, енді файл сохранит. Нәтижесін көру үшін браузердің көмегімен файлды ашамыз. Міне көріп тұрсыздар ме? Нәтижесін ары қарай. Келесі MarkUI тегі арқылы, мысалы MarkUI тегі арқылы кез келген құжатты оңдан солға қарай жүгіртіп қоюға болады. Яғни жүгіртпелі жолақ. Ол үшін MarkUI тегін қолдануға болады. MarkUI. Файл сохранит. Не корпустаге оңдан солға қарай мәтіндерді қозғалтуға болады екен. Так, енді келесі балалар. Бізде балалар. Так. Тізім жасауға болады. HTML құжатында балалар екі түрлі тізім жасауға болады. Нөмірленген және маркерленген. Нөмірленген тізім жасау үшін OL атрибутын қолданамыз. Бұл жұп деп болып келеді, сондықтан міндетті түрде жабылу керек. Енді әрбір мамандықтың алдында бұл жұп тектердің арасында кейде жабылмайтын тектер де қолданылады. Мысалы, жалғыз жүретін тақ деп айтамыз. LI. LI дегеніміз бізде балалар тізім дегенді білдіреді. List деген сөзден шыққан. LI деп әрбір мамандық атауының басына қойып шығамыз. Енді нәтижесін көру үшін файлды HTML форматында сақтап, браузердің көмегімен ашып көрейік. Көріп тұрсыздар ме, нөмір бойынша бізде өзгеріс енгізгендігін. Келесі, мысалы, маркер бойынша өзгеріс енгізуге болады. Списікті маркер бо. Ол үшін UL тегін қолданамыз. Тек қана айырмашылығы OL-дің орнына UL-ді қойсақ жеткілікті. Қазір нәтижесін көреміз сіздермен бірге. Файл сохранит. Не көріп тұрсыздар ме? Енді балалар сонымен қатар мысалы, сіз латынның бас әріптерімен, кіші әріптерімен, кез келген символдармен нөмірленгіңіз келсе тізімді. Ол үшін UL type атрибутын қосуға болады. Тырнақшаның ішіне латынның бас әрпі немесе кіші әрпін қойғанын жеткілікті. Файл сохранит. Не көріп тұрсыздар ме? Сөйлемей қалдық. Файл UL type A. OL файл сохранит. Яғни UL емес OL қойылады екен, иә? Міне осымен балалар бүгінгі менің сабағым аяқталды. Яғни веб-сайт құрудың ең қарапайым тілі осы веб HTML тілі болып табылады екен. Яғни бұдан да басқа көптеген атрибуттарды әрине қолдануға болады. Веб-беттерді пішімдеу үшін, әртүрлі өзгерістер енгізу үшін оның барлығын бір сабақта сыйғызу мүмкін емес. Сондықтан мен бүгінгі дәрісімді аяқтаймын. Тыңдағандарыңызға көп рахмет, сау болыңыздар.